Кеше кешкісін Асқаров көшесінің бойында Daewoo Gentra мен Nexia автокөлігі соқтығысып қалады. Абырой болғанда жүргізушілер аман, тек көліктерге жеңіл дәрежелі зақым келген. Жүргізушілер өзара келісе алмаса, жол көлік оқиғасына шұғыл тобын шақыртып, яғни әкімшілік полициясының инспекторлары кінәлі жүргізушіні анықтауға тура келеді. Өз кезегінде кінәлі тарап екінші жаққа сақтандыру компаниясы арқылы шығын орнын толтыруы тиіс. Қонаев, Гүлзары мен Рысқұлов көшелері қиылысында Toyota 40 маркалы автокөлік адам қағып кетті. Көлік жүргізушісінің айтуынша, ол екінші жолақтан Нұрсат шағын ауданына қарай жүріп бара жатқан. Жаяу жүргінші азамат белгіленбеген жерден жолға жүгіріп шыққан. Көлік егесі тежегішті басып та үлгермеген. Көлік астында қалған азамат орта дәрежелі жарақат алды. Оқиға басына келген жедел жәрдем бригадасы оған алғашқы медициналық көмек көрсетіп, оны ауруханаға алып кетті. Жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары қылмысты ізін суытпай ашты. Жүзек сым тетігіне Самал шағын ауданының тұрғыны хабарласқан. Юсупов көшесінің бойында орналасқан дүкендегі сатушы қыздың жалғыздығын пайдаланған ұра оның ұялы телефонын қолды қылған. Юсупов көшесімен көшесі бойында күдікті азаматты ұстадық. Жәбірленуші күдікті азамат танылды. Содан қылмыстардың қатысуымен жеке тінту жүргізу кезінде күдікті азаматтың қалтасынан жәбірленушінің берген арыз шағым бойынша ұялы телефон табылды. Күдікті аз уақыт ішінде ұсталып, наркологиялық орталықтағы сарапшылардан өткізілді. Содан соң аудандық полиция бөліміне әкетілді. Енді жасаған әрекеті бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстары жүргізілуде. Түнгі сағат 1-лер шамасында Қонаев Гүлзарында ірі жол көлік оқиғасы тіркелді. Мазда автокөлігінің жүргізушісі көлігін аударып алған. Жол жиегіндегі бірнеше шыршаны жұлып өткен. Абырой болғанда жүргізуші аман. Оны тәртіп сақшылары спирттік ішімдік ішкен ішпегендігін анықтау үшін сараптамадан өткізуге алып кетті. Қойылсын.